Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Құрметті қадірлі жамағат, Алла Тағала қасиетті Зүлхиджа айының алғашқы күндеріне тұрмыз. Алла Тағала мешіттерге басып келген әрбір қадамдарымызды жақсылықтарға, сауаптарға, хасанаттарға жазсын. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثل البخيل والمنفق كمثل رجلين عليهما جبتان من حديد من ثديهما إلى تراقيهما صدق رسول الله أبو هريرة دان الله تعالى رازي болсын ол кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның былай деп айтқанын естідім дейді. Сараң және жомарт адамның мысалы екі нәрсемен белгілі дейді. Екі адамның мысалындай дейді. Біріншісі, жомарт адам өзінің Алла Тағала берген дәулетін жұмсаған сайын екі адамның мысалындай дейді. Ол мысал бір адамның көкірегінен боғанасына дейін, иегіне дейін сауыт киген адамның мысалы сияқты дейді, темірден болған. Жомарт адам мал дүниесін сарп қылған сайын, жұмсаған сайын әлгі сауыт үлкейіп, тіпті аяғының асты бармақтарына дейін, башпайларына дейін жетіп және жүрген әрбір қадамын өшіріп отырады дейді. Жақсылықтар асырылып отырады, жамандықтардан қайтарылып өшіріліп отырады дейді. Ал сараң адамның мысалы, ол қанша нәрсені берсе де Алла Тағала нәсіп болып, бірақ соны берейін дегенде іштей бір сараңдық танытқандығының құрметіне сол әлгі сауыт ешқандай кеңеймейді дейді. Қанша кеңейтем десе де кеңеймейді дейді. Міне, бұдан біз нені ұғынамыз? Әрбір жасаған жақсылығымызды Құдай үшін жасап, берген дәулетті тиісті жерге жұмсауды бұйырады дейміз ислам. Барлық пайғамбарлар, хассатан, әсіресе біздің пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям өте жомарт болған. Олай болса, құрметті жамағат, Алла Тағала біздерді шынайы тақуа құлдарынан қылсын. Және сараңдықтан Алла Тағала бізді сақтасын. Ва ахиру дауана, әлхамдулиллахи роббиль аламин. Аллаһу акбар.